Эй, бәріне сәлем, достар, сіздермен мен, Марс. Бүгінгі видеода мен Грэнни 2-ні қайтадан өтетін боламын. Жай Грэнни емес, 2 емес, Экстрим. Алдыңғы видеода мен Грэнни Экстрим видеом 39 просмотр жинады. Ол өте керемет. Сондықтан да мен жаңа видео түсірейін деп шештім. Ол Грэнни 2 Экстрим қайықтан, міне, қайықтың суреті шығады. Міне, осы қайық арқылы қашатын боламын. Сондықтан да біз кеттік. Все, қазір бастайды. Пам. Ей, достар, айтпақшы, мен тамағым ауырып тұр. Сондықтан да бүгін мен өзім туысым шақырдым, оның аты Арс. Егер ол бүгін өте алмаса, мен оны өлтіріп тастайтын боламын. Иә, достар, міне оның түріне. Егер ол өте алмай қалса, мен ше оны шынымен өлтіріп тастайтын боламын. Міне, ол қазір бастап ойнап жатыр. Еще болды, мен оған бүкіл микрофонды оған беретін боламын. Иә, достар, қазір мен бүгін ойнайтын боламын. Менің атым Арс. Қазір мен мына жерде, ата, мына жерге өтіп кетті. Мына жерде боут киді аламын, достар. Мен қорқып тұрмын, мен өлгім келмейді. Былай өтіп кетеміз. И маған қазір мынаны лақтырып жіберу керек тез тез на. Енді ваннада газолинді аламыз. Все, достар, мен алдым газолинді. Мен қатты қобалжып жатырмын, достар. Лайк пен подписка, комментарий басып кетіңіздер, достар. Оп, ашамыз, достар. Бол, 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 бол. 9 минутым қалды менің. Мен өлгім келмейді. Лақтырдым былай. Все, енді маған былай бару керек. Алдында ата шықпаса. Ай, алдында келе жатыр. Жүр, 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 жүр. Ай, ойбай, достар, мен соткама не болып кетті? Ой, мына не болып жатыр, достар? Алло, Марс, не болып жатыр мынаған? А, все, керек емес. Е, не болды, Арс, ойнасай тез тез. Все, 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 сори. Қазір, достар, міне, мен атаны шақырамын да, қазір екеуі келеді. И маған сразу екінші этажға бару керек, потому что мен бірінші этажда бүкіл заттарды бітірдім. Қайда? О, екеуі сразу бірақ келді. Енді тез тез екінші этажға барамыз, достар. Ё-моё, достар, тез, тез, тез барамыз, бізде уақыт аз. Давай, давай, достар, давай, давай. Мында бізде қайда пистолет? Пистолет мында, иә. Ой, мынау еще құлап қалды. Давайте, ең бірінші бізге safe key ді мында лақтырып алу керек, достар. Мында жатыр safe key. Все, достар, лақтырдым safe key ді. Енді маған Гренниді мен атаны өлтіру керек. Давай, 7:45 кетті. Мен қалуым мүмкінмін, достар, әбден мүмкін. Мә саған, әже, жаман жат. Ой, то мынау қалай қалай қалды? Аташка, кел тез тез. Міне, ол патрон берші. Ей, патрон не қотасыңдар? Пистолет осы жерге жақтан лақтырамыз. Енді бізге тез тез үстіге мініп, бір кілтті алу керек. Оның аты special key. Ол міне жатыр. Все, оп, оп, оп. Все, достар, енді мен қазір пистолет аламын. Енді Гренниді өлтіру керек маған. Гренни бабка, кел, Гренни бабка, тез тез. 7 ақ минутым қалды, достар. Лайк пен подписка, комментарий басыңдаршы. Осындай видео көп болған шығар күтпегелі. Давай, аташка, кел тез тез. Ата, келсейші, қайдасың? Босай, мен уақытыма. О, келді. Все, енді, достар, бізге special key ді апарып тастау керек канализация, ой, люк арқылы. Все, давай, өтеміз. Жаман емес, достар, негізі қобалжу керек емес. Просто бізге қазір бір қиын моментті орындау керек. Достар, мен айғайлап айғайлап менің тамағым ауырып жатыр. Достар, лайк пен подписка, пожалуйста, лайк пен подписка, достар. Енді мына Гренни шақырып, атып тастау керек маған Гренниді. Гренни, бош, пожалуйста, әжешка, менің уақытымды алмашы. Бүгін Марс мені өлтіріп тастауы мүмкін пистолетпен өтпесем. Келді, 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 келді. Все, аташка мұнда келгенше дейін біз былай секіріп кетеміз. Жақсы. Енді маған special key мен ашсап, тез тез safe key арқылы маған не алып алу керек? Аты қалай еді оның, аты? Мен атын ұмытып қалдым. Көресіздер өзі не керек екенін маған. Все, достар, тез тез бара жатырмын мен. На нафиг. Все, Spark Plug, оказывается, аты. Все, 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 достар. Не надо паники, ведь мы не в Титанике. Все, лақтырып жібердім, достар. Енді маған нені алу керек? Үлгерем по факту, Гренни подвалға баратыр. Мына жерден вренч алып аламын. Жап, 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 қаш, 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 жап, жап, жап. Все, болды. Изи. Ой, Гренни артып келе жатыр. Үлгердім, үлгердім, үлгердім. Болды. На нафиг. Все, лежать. Теперь Аташка. Белобрысый, где ты? Где ты, дедушка? Аташка, қайдасың? То, боже, уақыт алып жатсың сен мені, ата. О, орыс келді. Все, лақтыр. Енді маған қазір бөпені өлтіру керек. Мынаны емші вренч арқылы ашып тастайық. Жоқ, давайте емші Гренниді опять чпокнет тастау керек. А то қазір маған қиын болады. Емші мынаны ашып, бүйтіп істей аламыз, сосын Гренниді чпокнет керек. Хотя бы одного нужно убить. Потому что қазір мен өліп қалуым мүмкін, екеуін бірақ өлтіре алмаймын ғой мен. Все, әже, кел тез. Қазір, боже, әже, уақыт ауыз, 4-ақ минутым қалды мен, достар. Лайк, подписка, лайк, подписка, достар, комментарий. Қазір кетеміз. Арс лучший. Арс өлтірме деп. Арс. Кел, мә саған ит. На. Все, енді маған атаны өлтіру керек. Ата қазір қайда? Атаның көзі қызыл болады. Ата. 4 минуттан асып кетті, 3 минутым қалды. Блин. На. Все, тезірек не аламыз? Лом аламыз. Все. Кішкене ғана қалды, достар. Кішкене, кішкене. Little bit. Ой, Гренни. Нет, не надо. Жоқ, Гренни. Өлтірме. Мә саған. Все, жақсы, достар. Станып кетіп тастадым мен оны. Енді бара беру керек былай. Ата келе ме екен? Келмейді. Бара берейік. Ата жоқ ау деймін, иә? Жоқ. Лақтыра салайық пистолетті. Йо, ата келе жатыр. Қаш. Ата келе жатыр. Блин. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Арс, сен не деген ботсың, сен ойнау білмейсің ғой. Ей, Марс, ештеңе етпейді, қазір өт тастаймын мен оларды. Маған кішкене ғана қалды. Мен қазір оларды қазір өлтіріп, сосын мен өзіме падлокиді алып қашатын боламын. Күлме сол сонда. Қазір сен ұтыласың, мен емес. Мен өлмеймін ешкімнен. Все. Қайда менің оружием? Все, подвалға олар шақырамыз. Хотя бы одного нужно убить. Әжені өлтіргім келіп тұр менің. Бол тез, әже. Йо, 2-ақ минутым қалды, достар, мен қазір өліп қалуым мүмкін. Мә саған. Все, енді ата қалды. Тамағым ауырып қалды, достар, айғылап, айғылап қорқып жатырмын. Қайдан келатсың, ей? Ата. Қайдан келатыр? А, мындан келатыр, ма. Все. Енді маған ломды аламын, мына нафиг. Қайда менің ломым? Все, ломды алдым. Енді бару керек. Жоқ, Гренниді өлтіріп тастаймын мен. Алдымен. Мә. Все. Бара берейікші, жарайды, жетпейді атаға. Ата қазір астынан туылатын шығар. Жо, зарядкам да аз, достар. Не деген несправедливость. Қайда? Мә. Все, падлокты алдым. Оп, оп деп жабамыз. Қазір Гренни мұнда келгенде біз уже астына түсетін боламыз. Жаман емес, достар. Енді қашамыз, достар, қаша. А, келді, блин. Айттым ғой сен ұтылып қаласың деп. Сен 1,5 минутта шеше алмайсың сен. Жоқ, мен қазір өтем, күлме. Достар, мен өзіме сенемін, мен өтемін, сіздерге уәде берем. Менде 1 минут қалды, ол ештеңе етпейді деген сөз. Мен үлгерем бәріне. Қазір, йоу, жоқ, мен өзіме сенем. Мен өтем оларды. Қазір ата мен әже өтсін. Мен өзімнің пистолетім арқылы оларды өлтіретін боламын. Сосын падлокиді алып, оларды өлтіріп тастаймын. Ата мен әже, ата кел. Әже мен ата, әже кеш, сен, сені кеш хотя бы. Мұнда шақырып алайық. Келсін біреуі хотя бы. На. Минус 1. Енді екіншісі керек маған, достар. Мә, все, ештеңе етпейді, лақтыра салшы. 20 секундым қалды, достар. Ештеңе етпейді, достар. Жоқ, 10 секундым қалды, достар. Мен сендерді жақсы көрдім. Пока. А, Барс, керек емес, Барс. Жоқ, өлтірмеші, Барс, Барс, өлтірмеші. А, а. Все, пока, достар. Мен өлдім. Ха-ха, сау бол, Арс. Мен сені өлтірем. А. А, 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 а. Ой, ё-моё, достар, давайте өзім өтейінші, ё-моё. Короче, енді аты кім еді? Арсты, короче, көрмейтін боласыздар. Ол жоқ, мен оны өлтіріп тастадым. Ол ұтылып қалды. Ол Қазақстанның рекордын орындау алмай 10 минуттық. В общем, ол бот. Сондықтан да мен өзім қашып кеттім. Пока, әже мен бабушка. Ал егер сіздерге, достар, осы видео ұнаса, сразу комментарий мен лайк басып кетіңіздер, достар. Сіздермен болған мен, Марс. Сау болыңыздар!